Бүгін 5-ші Астана экономикалық форумда Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев сөз сөйледі. Ол бұл жиынның әлемдік экономиканың тұрақтылығына үлкен үлес қосатынына тоқталды. Сондай-ақ өз сөзінде ол әлемдік статистикаға жүгініп, дүниежүзі жұртының тұрмысына да алаңдаушылығын білдірді. Мұндай кездер қарапайым адамдардың әлеуметтік жағдайы төмендемеу керек. Қазірде 1,5 миллиард адам күніне 1 долларға тіршілік етіп отыр. Ал 2,5 миллиард адам күніне 2 доллар табыс табады. Бұл шамамен дүниедегі адамның 40% құрайды. Тағы 200 миллион адам жұмыссыз. Африка мен Азияның көптеген елдері кедейшілікте өмір сүруде. Ал қоғам белсенісі, президенттікке экс-кандидат Мұсағали Дуамбеков ертеректе Қазақстан президенті ел халқының жағдайы жақсарады деп айтқан сөзінен нақты дерекпен үзінді келтірді. Белсендінің сөзінен уәденің орындалмағанын анық байқауға болады. 93 жылы қазақтардың 3-ші құрылтайында президент Назарбаев былай деген: әрбір араб 18 жасқа толғанда оның есепшотында 20 мың доллар түседі. Әрбір қазақ 10 есе жақсы тұру қажет. Яғни оның есепшотында 200 мың доллар ақша болу қажет. Өйткені арабтарда тек қана мұнай, ал қазақта Менделеев кестесінің 99 элемент таблицасында бар. Нұрсұлтан Назарбаев әлем халқының жағдайына алаңдаушылық білдіріп жатқанда, оның өз халқы Ақорданың алдына әділдік іздеп келді. Бірақ мемлекет қажеттілік үшін деген желеумен үйінен айырылған саяжай тұрғындарын полиция осылай тұтқындап кетті.